Сәлеметсіздер ме балалар, сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда сіздерге рационал сандарды салыстыру тақырыбын түсіндіріп беретін боламын. Алдын ала дауысым үшін кешірім сұрайым, өйткені кішкене тамағым ауырғандап тұр, сондықтан дауысым басқашалау болып тұр, сондықтан алдын ала айтып қояйын деп едім. Так, рационал сандарды салыстыру тақырыбына келіп жеттік, осыны біз өтеміз. Енді рационал сандарды салыстыру тақырыбын өтпес бұрын мен сіздерге бір-екі сұрақ қойғым келіп тұр. Осы сұрақтарға одан кейін бірге әрине жауап беріп отырамыз. Оң сандар дегеніміз не? Тұрмыста қолданылуы дейді. Оң сандар дегеніміз біздің жаңағы егерде санауға болатын заттарды санайтын натурал сандарды айтатын едіге, кәдімгі оң сандар. 27 оқушы сыныпта отқан, е? Немесе 5 килограмм алма келдік деген секілді осындай кездерде тұрмыста қолданамыз. Ал енді екінші сұрақ. Координаталық түзу дегеніміз не? Координаталық түзу дегеніміз мінекей санақ басы бар, 0-ден басталатын және оң жағында оң сандар, сол жағында теріс сандардан тұратын осындай сандар өсін координаталық түзу деп атаймыз. Санақ басы дегеніміз дәл ортасында тұратын осы 0 саны немесе О нүктесі деп те айтсақ болады. Мінекей О деп жазып қояйын сіздерге. Мінекей. Енді екінші бөлімдегі теріс сандар деп қандай сандарды айтамыз? Теріс сандар деп қандай сандарды айтамыз? Теріс сандар деп 0-ден кіші сандарды айтамыз. 0-ден кіші. Қандай кезде қолданатынымыз айтайық. Теріс сандарды біз мысалы 0-ден кіші болатын қандай жағдайлар болады? Температураны айтуға болады. Қыс келе жатыр қазір. Күз. Сондықтан қыс мезгіліне қарай уже 0-ден температура, ауа температурасы төмен түседі. Мысалы 2-3 градус плюс градуста жылы болатын болсақ, 0 градуста су минусқа қарай қатып, уже минус 5, минус 6 деп арғары күн суге бастайды. Сонда теріс сандар дегеніміз 0-ден кіші сандарды айтамыз. Оларды көбінесе жаңағы ауа температурасын айтқан кезде қолданамыз. Немесе жаңағы тауды биіктігін плюспен белгілейтін болсақ, ал оның теңіздің тереңдіктерін ол кезде уже минус таңбамен қолданамыз, теріс сандарды қолданамыз ол кезде. Дұрыс қой, сонымен ауа температурасын айтқан кезде теріс сандарды қолданамыз, және де тереңдік жайлы айтқан кезде теріс сандарды қолданамыз. Екіншісі, қарама қарсы сандар деп қандай сандарды айтамыз? Енді біз жаңа айттық қой, оң сандармен таныстық, теріс сандармен таныстық, енді қарама қарсы сандар. Әлбетте қарама қарсы сандар дегеніміз осы әр оң санға әр сәйкесінше бір теріс сан табылады ғой. Сол секілді осы сандарды қарама-қарсы сандар деп айтамыз. Яғни, былайша айтқанда, модулі тең сандар дейміз. Модулі тең сандар. Мысалы, минус 2 саны мен 2 саны. Мінекей. Осы екеуі бір-біріне қарама-қарсы сан. Екеуінің модульдерін алатын болсақ, бір-біріне тең болады. Өйткені минус 2 модульден оған қарама-қарсы сан шыққандықтан 2 болады, ал 2-ден әлбетте 2-нің өзі шығады, сондықтан 2-у тең. Яғни, қарама-қарсы сандар деп, модульдері тең сандар деп айтамыз. Енді үшінші сұрақ. Рационал санның модулі дегеніміз не? Рационал санның модулі дегеніміз, бұл жүрде рационал сандарға жаңағы натурал сандарда кіреді, бүтін сандарда кіреді, теріс сандарда кіреді, 0 саны да кіреді. Одан кейін жаңағы Z-тің ішінде ғой 0 сан. Мына Q санын, Q-дің өзі жаңағы біздің неміз. M бөлінген N түрінде жазылатын рационал сандарды айтамыз. Бұлар дегеніміз, модулі дегеніміз жалпы 0-ге дейінгі қашықтықты айтады. Кез келген санды алатын болсақ, минус 7 де алатын болсақ, және 7, жаңа айттық қой, екеуі де 0 деген бас нүктесінен бірдей ара қашықтықта жатады. Осыны біз рационал санның модулі деп атаймыз. Так, сонымен санның модулі дегеніміз жаңағы санақ басына дейінгі ара қашықтықты айтады. Енді келесі үшінші бөлімдегі сұрақтарға назар аударыңыздар. Оң санға да теріс санға жатпайтын сан бар ма? Оң сандар 0-дің оң жағында жатса, теріс сандар 0-дің сол жағында жатса, онда оң санға да теріс санға да жатпайтын санды біз 0 саны деп атаймыз. Екіншісі, рационал сандар жиынына қандай сандар кіреді? Рационал сандар жиынына, мынау біздің Q рационал сандар жиыны болатын болса, бұның ішіне бүтін сандар жиыны кіреді. Бүтін сандар Z пен белгіленеді. Ал Z-тің ішіне жаңағы біздің натурал сандар кіреді. Сонда рационал сандар жиынына
Z пен N, яғни бүтін сандар мен натурал сандар кірет деп жауап бересіздер. Енді координаталық түзу бойында берілген санға неше нүкте сәйкес келеді? Координаталық түзу бойында берілген санға неше нүкте сәйкес келеді? Бір нүкте ғана сәйкес келеді, өйткені біз жаңағы астында бар екен өменде. Мінекей, әр нүктеге балалар бір сәйкес келеді, яғни А нүктесінің координатасы 2 деп болып табылатын болса, мына 2-нің, 2 санының А точкасын белгілеп А деп қоямыз. Басқа бізде әлбетте 2 жоқ. Бізде 2 бірақ шықты қой мінекей. Көріп тұрсыздар ма? Сандар өсі, кәдімгі біз қолданатын сандар. Сондықтан бұл жерде уже 2 басқа жерде кездеспейді. Бір ғана нүктеге бір сан ғана сәйкес келеді. Так, осылай енді басқа қандай бар? Басқа жоқ. Осылар, егер де сіздер жауаптарыңызды, өз жауаптарыңызды комментарияға жазсаңыздар болады. Осы сұрақтардың жауаптарын. Сонымен мен сіздерге лайк басып қоямын, дұрыс жазсаңыздар. Енді жарайды, кеттік енді. Бастайық. Рационал сандарды салыстыру. Енді осы сандарды салыстырайық. Қалай салыстырамыз деген сұрақ. Қалай салыстырамыз? Бірінші, рационал сандарды салыстырмас бұрын мен кәдімгі өзіміздің натурал сандарды салыстырудан бастайық. Ең оңай осы, иә. Кәдімгі өзіміз қолданып жүрген 2 кг алма мен 2 кг алма мен 5 кг алма. Қайсысы ауыр? Әрине, 5 кг алма ауыр. Сонда осыған үлкен деген белгіні қойып қоямыз былайынан. Иә? Так, рационал натурал сандарды салыстыру оңай. Енді бүтін сандарды салыстырған кезде тоже оңай. Өйткені минус таңбасымен жазылып тұратын болса, минус 10 мен 7 деген санды салыстыратын болсақ, әлбетте 7 саны үлкен. Минус санынан плюс сан үлкен болады. Так, енді жалпы сандарды салыстырған кезде қандай ереже қолданылып отыр? Сонда минус 7 мен жаңағы біздің өшіре тұрайын. Минус 7 мен жаңағы біздің 5 салыстырған кезде, көрдіңіздер, 5-міз үлкен болды. 3 пен 6-ны салыстырған кезде 6-міз да үлкен болады. Сондықтан балалар, қандай ереже пайда болып жатыр бізде? Бізде сандар өсіндегі қай саны оң жағында жатса, сол сан үлкен болады екен. Қай саны оң жағында жатса, сол жағында жатқан саннан үлкен болады. Мінекей. 0 мен минус 1 мен 0-ді салыстырайық. 0 оң жағында жатыр, минус 1 сол жағында жатыр. Сондықтан 0 саны бізде үлкен болады. Мінекей. Қай сан оң жағында жатыр, сол сан үлкен болып табылады. Например, мысалы дейін, комментарияға біреулер жазды алдында. Ағай, сіз орысша қосады екенсіз деген секілді. Мысалға, минус 100 саны мен минус 200 саны салыстырайық. Қарап тұрсаңыздар, координаталық өсінде ол бұлай шексіз кете берген кезде неяқта минус 100 жатыр, неяқта 0 жатыр, неяқта минус 200 жатады. Сонда минус 100 саны біздің сандар өсінде оң жағында орналасқандықтан минус 100 саны үлкен болып табылады. Мінекей. Немесе мен сіздерге былай түсіндіріп көрейін, егер де сіздерге осылай ыңғайлы болатын болса. Мына минус сандарды салыстырған кезде қайсының модулі үлкен, сол кіші болады. Минус 100-ді модульге салсаңыздар 100-дің өзі шығады. Минус 200-ді модульге салсаңыздар 200-дің өзі шығады. 200 бізде үлкен болып тұр ғой, яғни ол кіші болып қалады. Жаттап алыңыздар, иә? Минус сандарды салыстырған кезде осылай. Модулін салыстырасыздар, қайсы үлкен, сол кіші. Керісінше орындалады. Иә? Так, енді түсінікті болатын болса, кішігене неяқтан мысалдар келтірейік. Мысалы 305-ші тапсырма қарап көрсеңіздер, қараңыздар. Сандарды 0 санымен салыстырып, теңсіздік түрінде жазыңыздар дейді. 305-ші тапсырмада 305 сандарды 0 сандармен салыстыр. 0 сандармен салыстырған кезде біріншісінде мысалы 4 саны тұр екен. 4 саны әрине біздің 0-імізден үлкен болады. Оң жағында жатыр ғой координаталық сандар жүйесінде. Иә, ал минус таңбаларының бәрі кіші болады. Минус 7, минус 1, минус 5-тен 3, минус 4-тен 1-дің бәрі, бұның бәрі бізде 0-ден кіші, өйткені минус таңбасы жазылып тұр. Ол деген сөз 0-дің сол жағында жатыр дегенді білдіреді. Енді плюс таңбасының бәрі 0-ден үлкен, 8 0-ден үлкен, 2.8-ден 7 0-ден үлкен және 8-ден 1 0-ден үлкен деген. Сондықтан бұны аса сұрақ болмайды деп ойлаймын. Енді 306-ға қарасаңыздар, мына сандарды салыстыр нәтижесін кіші немесе үлкен белгілерімен жазыңыздар дейді. Иә,
тағы да айтайын сіздерге, минус сан мен плюс санды салыстырғанда оңай. Екіншісіне қарасаңыздар, минус 4-тен 1, 2 көріп тұрғандарыңызда минус таңбасы болса, значит бұл жерде минус 4-тен 1 кіші болып қалады. Кіші деген белгіні қоясыздар. Ана жерде минус 8-ден 5, 8-ден 3, минус таңбасы жазылған сан бірден кіші болып қалады. Енді минус 6 мен минус 11 4-тісіне қарасаңыздар, минус 6 мен минус 6 мен 4-тісіне қарасаңыздар, минус 6 мен минус 11-ді салыстырып жатамыз. Жаңа айттым ғой сіздерге, модульдерін салыстырасыздар. Модульдерін минус 6-ны модульге салсаңыздар 6 болады, минус 11-ді модульге салсаңыздар 11 болады. Қайсысы үлкен? 11 үлкен, значит, жарайды, значит емес, демек 11 кіші. Вот осылай, өйткені минус 11 деген сан минус 6 деген санның сол жағында жазылады. Иә, минус 8.5 0, түсінікті ғой, минус 8-ден 5 кішкентай. Иә, басқа аса амал қиындықтар тудырмайды деп ойлаймын. Алтыншысына қарасаңыздар былай дейді, минус 2.7-ден 1, одан кейін минус 5. Тағы да жаңағындай модульдерін салыстырсаңыздар болады, немесе бірден көзге көрініп тұр. Минус 5 саны минус 2.7-ден 1 санынан сол жағында орналасқандықтан бірден кіші болып табылады. Мінекей, келесі кезекте 307-ші есеп. Біріншісіне қарасаңыздар, сандарды өсу ретімен жазыңыздар дейді. Иә, бұл жерде сандарды өсу ретімен жазу керек. Сандарды өсу ретімен жазу үшін жаңа координаталық сандар өсінде қалай орналасатындығына байланысты жазамыз. Яғни бірінші кім жазылатын еді, ең соңғы сол жағында ең бірінші не басталатын еді дегендей. Иә, ең бірінші бізде ең кіші сан болады. Мына жерде қарасаңыздар, бүтін бөлігі 0 бүтін, білесіздер ғой, 0 бүтін 4-тен 1, мынақта минус 2, мынақта минус 4, мынақта минус 8. Сондықтан ең кішісі минус 8, ең сол жағында ең шетінде жазылады минус 8 болғандықтан ең кіші сан минус 8 болып табылады. Одан кейінгі әлбетте минус 4 саны, одан кейінгі әлбетте минус 2.5-тен 3 саны, одан кейін минус 4-тен 1 саны, өйткені ол 0 бүтін болып жазылады ғой, білесіздер ғой, минус 4-тен 1. Одан кейін ары қарай плюс таңбалар шет-шетімен, мысалы 1.7, одан кейін 3, одан кейін 9.5. Мінекей, осылай өсу ретімен жаздық. Енді екіншісінде сандарды кемі ретімен өздеріңіз жазып комментарияға жауабын қалдырып кетсеңіздер, тексеріп көрелік. Иә, дұрыс болса жауаптарыңыз лайк басып қоям. Енді мінекей балалар, рационал сандарды салыстыру енді осылай бүгінгі тақырыбымыз. Түсінікті айттым деп ойлаймын, комментарияға жазыңыздар егер түсінікті болатын болса. Одан кейін келесі тақырыптың видеосын күтіңіздер. Ал ендеше сәттілік сабақта сіздерге. Келесі кездескенше сау болыңыздар.